Шымкентте жыл басынан бері бейнебақылау камераларының көмегімен 293 қылмыс ашылып, 33602 әкімшілік құқық бұзушылық анықталған. Қалалық полиция департаментінің жедел басқару орталығына 11211 бейнебақылау камерасы біріктірілген. Көше қиылыстар мен тұрғын үйлердің аулаларына орнатылған камералардың қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етіп, жол қозғалысы ережелерін бұзу фактілерін автоматты түрде тіркеуде көп көмегі тиіп тұр. Алайда олқылықтарда жоқ емес дейді орталық жұмысымен танысқан мәжіліс депутаты Болатбек Нәжімеддинұлы. Біршама сын пікірлер айтып, проблемаларды жүйелі шешу бойынша ұсыныстар айтты. Әсіресе мопедтер мен электроскутерлерінің жол қозғалысына тегізіп жатқан зардаптарын алға тартып, осы бағытта шараларды күшейтуді тапсырды. Заңды біз қолдап береміз, қарап береміз, бірақ астында сол заңның орындалуын, сапалы орындалуын ол жаңағы үкіметтің ішінде ішкі істер министрлігінің жұмысы. Сондықтан мен ойлаймын, осы мәселе бойынша қайтадан біз ревизия жасауымыз керек, өйткені сол кісілердің жаңағы скутердің қатысуымен өте көп жол апаттары болып жатыр, осыған қатты көңіл аудару керек деп ойлаймын.